Уф, өзіме деген осындай өсімдіктер қатты ұнайды. Енді мен не істейін? Мен кеттім жұмысыма, қазір жұмысқа. Күшті етіп шыттай болып киініп алайын. Сосын жұмысқа кетейін. Мына жақта да өсімдіктер күшті. Мен қазір жұмысқа баруға киініп алайын. Сосын деген кейін барамын жұмысқа. Болды, енді мен кеттім жұмысыма. Әйтпесе деген жұмысқа асығып жатырмын. Жұмысқа кетпесем қазір. Кеттім машинамен жұмысқа барайыншы. Жұмыста не болып жатыр екен, соны көріп қайтайық. Жұмыста деген не болып жатыр екен, барып көріп қайтайын. Уф, жұмысқа әйтеуір келдім ғой. Жұмыста деген не бар екен? От өшіруге барамыз, барам екен қазір деген. Көрейін. Басекеге барып қайтайыншы. Мен енді кеттім. От өшіретін, от жанып жатса бір үйде от өшіру керек. Маған от өшіру керек. Пока что жата тұрайын. Уф, бүгін көп вообще жұмыс болған жоқ. От та өшірмедік. Сондықтан кеттім мен үйге. Үйге барып ұйықтамасам. Машинамды айдап шығарып алайын. Айдап кеттім енді үйге. Әйтпесе деген үйде деген мен деген отбасым әлі келмеген бе, үйге мен бе шыққан жүрген. Кеттім енді үйге деген машинамды гаражға кіргізіп қояйын машинамды. Мына жаққа кіргізіп қою керек мына машинаны. Қалай кіргізсем болады? Кіргізе алмаймын ғой дұрыс қазір деген. Көршілердің біреу үйіне соға алмасам болды ғой. Кіргіз, жайлап кіргізейін. Жайлап, жайлап кіргізу керек. Соға алмасам болды. Болды, енді үйге барып ұйықтамасам. Әйтпесе деген жұмыс болмады ғой бүгін. Кеттім үйге. Жұмысқа да ұйықтап алмасам, енді ұйықтаймын. Мә, мен ұйқым келгені соншалық, мен деген до того киімімді шешпей ұйықтап тұрмын ғой. Кеттім, киімімді шешіп қайтайыншы мен. Уф, шешініп болдым енді деген. Кеттім. Қалада бір қыдырып қайтайыншы. Айтпақшы, маған ана машинам жүре беруге болмайды, бір машина алу керек еді. Қазір досымның үйіне сұрап келейін. Мә, осындай машина алсам екен. Досымның күшті осындай машинасы бар. Ема. Енді мен деген кеттім. Қайда барсам екен? Тамақ жеуге ма, бір жаққа бару керек маған. Магазинге ма, бір жаққа барып кету керек. Или осы жерде қалаға қоя салайыншы, мына жерге. Полицияның алдына қоя салайыншы. Штраф қойып тастай ма, или бәрібір қоя саламын. Кеттім енді, кішкене қыдырып жүріп қайтпасам. Не істесем болады екен аяқты? Горка бар екен, горкаға секірсем. Мен бірақ су осы секірейін. Секірейін де суға түсемін. Мә, айтпақшы, мен суға жүзіп білмейді екенмін ғой. Құтқарыңдар, құтқарыңдар, құтқарыңдар. Мен батып бара жатырмын, құтқарыңдар. Бу, бу, бу. Құтқарыңдар, құтқарыңдар. Бу, бу. О, мына жақта шығатын жерге. Ема, енді суға түспей кеттім мен. Машинаны деген ана жерде тұра берсін. Кеттім басқа жаққа. Мә, бір автомат алу керек осыдан бір. Автомат алып алмасам. Міне, мына автоматтар күшті екен. Мынаны, и сосын мына автоматты ала салайыншы. Кеттім енді осы автоматтармен. Жақта біреу біреу атайын, атып көрейінші. Мә, дауысы қатты ғой бұның. Енді мен үйге бармасам, машинама қазір жетіп алайын. Уф, машинама жеттім. Енді үйге барып кішкене демалып алып отырсам. Или кафеге ма, бір жаққа барып қайту керек еді басқа. Кеттім мен үйге. Айтпақшы, досымның машинасын деген өзіне бензин толтырып беріп жіберейінші. Әпесе деген бір, әпесе деген бензин бәрін құртып жібердім. Бір қуанып қалады ғой. Болды, енді толтырып. Колонка неше, мә, тола берсін енді. Қазір сосын бір жуып бермесем, әпесе досым қуанып қалады ғой қатты. Оп, енді кеттім, бір жуып алайыншы. Бір жуып алмасам, кіргізіп алайын. Кеттім, кірейін енді. Кіргізіп жу енді, жуады ғой. Ема, күштетіп жуып жатыр. Е, күштетіп жуып берді ғой. Енді анасы өшіп өшті. Енді кеттім. Досым машинасын деген өзіне берейін. Күштетіп бензин толтырып бердім. Болды. Енді мына жерде досыма деген қойып қояйыншы. Болды, осы жерге қойып кетейін. Қуанып қалатын болды. Кеттім енді, үйге бармасам, әпесе деген шаршап кеттім ғой. Есікті кілттеп қояйыншы. Мә, ал дейді. Маған полицияның алдына қойғаныма штраф салып жіберген ба? Мә, енді не істеймін? Ақша жоқ кезде и так та автомат алып тастап едім. Ема, енді не істеймін? Ема, енді не істеймін? Ё-моё, еще автоматты атқаным үшін штраф қойып тастаған ба? Ема, вообще ақша жоқ кезде. Өкініштісі ай. Енді барып бөлмеме ұйықтайыншы. Ертең ақшам түскесін бере төлеп тастадым. Бір осылай рахаттанып жатып ұйықтап алайыншы. Хопш, хопш, хопш. Мә, уже обед болды ма? Кеттім. Жұмыста еще ақша жоқ. Досымнан ақша сұрап алайыншы, кеттім. Досымның үйіне қарай ақша сұрап алайыншы. Досымнан кеттім, ақша сұрайын досымнан. Мә, досымның ақша бергені жақсы болды ғой. Бір енді жақсы болып қалады. Енді үйге апарып тастайын ақшамды. Кеттім енді. Болды, енді ақшамды апарып тастадым. Енді кеттім. Штрафты төлеп тастау керек бар өзім. Штраф деген ема қымбатқа шығып кеткен ғой еще, ема. Бір автомат атқан үшін 90 мың, еще деген машина қойған үшін 800 мың, ема. Қатты қымбат қойып жіберген штрафты. Кеттім. Штраф төлеп қайтпасам енді. Уф, хотя түрмеге отырып қалмағаныма жақсы. Енді штраф төледім. Енді деген